Күні бүгінге дейін Әбу Насыр әл-Фарабиді орта деңгейде зерттеп біткен жоқпыз. Нотаның өзін Әбу Насыр әл-Фараби ойлап шығарған. Фарабидің музыка жөніндегі әлі жұртқа белгісіз зерттеулері бар екен. Тіптен сонда музыканың қиратқыш күші туралы тіптен өзі өсиет етіп, бұны халыққа жариялауға болмайды деп қалдырған еңбектері бар екен. Музыканың өзі екіге бөлінеді. Бірі адамды ізгілікке бастайтын музыка, әсіні күйін қиратқыш музыка. Мәселен, қазір біз сол қиратқыш музыканың құшағындамыз. Кезінде Гитлерден сұраған, мынау шығыстағы жаулап алған елдерге қандай саясат қолданамыз деп. Сонда Гитлер айтқан, оларға ертеден кешке дейін музыка бере беру керек, ойлануға, кітап оқуға мүмкіндік бермеу керек. Өйткені рухани жағынан саяз адам қашан да өзін бақытты сезінеді деген. Қазір бүкіл әлемді қиратқыш музыка жаулап алды. Ал енді міне осылардың барлығы дінге қарсы жұмыс жасап жатыр.